Сәлем, қыздар! Біз бүгін сіздермен өте жылдам әрі өте дәмді салат дайындаймыз. Бізге қажетті заттар: бір тарелка сухари, бір банка жүгері, бес огурцы, екі жұмыртқа және бір кішкентай сыр қажет. Барлығын осылай кубиктап турап, дайындап аламыз. Ең алдымен ыдысымызға сухариімізді салып, үстінен жүгерімізді саламыз, огурцымызды саламыз, үстінен екі жұмыртқамызды, одан соң сырымызды саламыз. Майонез қосып, үстінен тұз саламыз. Одан соң жақсылап тұрып араластырамыз. Өте оңай, үйде тез дайындалатын салат. Осымен біздің салатымыз дайын. Барлықтарыңызға ас болсын! Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Мені қолдап кетіңіздер, сіздерді күтем. Қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды.